Мемлекет басшысы жолдауын түркістандықтарға түсіндіру мақсатында облыстық ақпараттық топ мүшелері Түркістан қалалық орталық ауруханасында болды. Кездесу жиында топ мүшелері жолдаудың әр тарауына жеке тоқталып, ақ халаттылармен бірге талдады. Өздеріңізге белгілі, ағымдағы жылдың 2-ші қыркүйек күні Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуі негізі атты Қазақстан халқына өзінің алғашқы жолдауын арнады. Ел президенті жолдауында негізгі ауқымды 5 бағытты өз ойын ортаға салып, ел үкіметі барлық деңгейде әкімдерге бірқатар нақты-нақты тапсырмалар берді. Жолдаудағы ауыл тұрмысының сапалы болуын қамтамасыз етудегі ауыл ел бесігі арнайы жобасын жүзеге асыру барысында алдағы уақытта үкімет тарапынан осы бағдарламаға бөлінетін қаржы есебінен Түркістан облысы аумағында 10 мыңнан асқан тұрғын бар елдерге жаңағындай біздің спорт бағытында жаңағындай ғимараттар салуға жаңағындай жұмыс жасалатын болады. Әлеуметтің әлеуетін жақсартуға бағытталған жолдауда білім, спорт, медицина салаларының дамуы нақтыланған. 5 бағыттың әлеуметтік жаңғырудың жаңа кезеңі бағытында медицина саласына қатты көңіл бөлінген. Ана мен бала өлімі міндетті әлеуметтік сақтандыруда қамтылған. Айтылған мәселелер алдағы уақытта кезең-кезеңімен жүзеге аспақ. Сол медицина саласына атап өтсек, ана мен сәби өлімінің көрсеткіштерінің төмендету мақсатқа қойылған. Және 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап міндетті әлеуметтік сақтандыру іске қосылуы мақсатқа қойылған. Және де осы жақын арада атап өтетін болсақ, 3 жылдың ішінде 2,8 триллионнан астам қаражат медицина саласына бөлінгелі отыр. Және ол істердің барлығы медицина қызметінің халыққа қол жетімділігін арттыру мақсатымен істелініп жатыр. Баяндамашылар сөзінен қатысушылар үлкен жігер алғандай, жолдауды тыңдап қана қоймай, оны жүрекпен ұғынғандығын айтты. Оны жүзеге асыру үшін күш жігерлерін сарп етіп, денсаулық сақтау саласын алға жылжыту үшін аянбай еңбек етуге дайын екендіктерін жеткізді. Жандос Астемір, Медет Бірәлі, Тұран Түркістан.